Кітап оқып, рухани бай бол республикалық байқауы өз мәресіне жетті. Бүгін Сақтаған Бәйішев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында іріктеуден өткен 10 оқушы көркем әдебиеттегі сүйікті кейіпкерінің образын сомдап өзара бақ сынады. Байқаудың жүлделі бірінші орнын Шахрезат елеусіз иеленді. Ол Алға ауданы Тоқмансай орта мектебінің 2-ші класс оқушысы. Сайыстың ақтық кезеңінде ол Бердібек Соқпақбаевтың Шешем жайлы кітабынан үзінді оқып, кейіпкерін сомдады. Жеңімпаз қазақ ақындарын оқығанды да ұнатады. Мен Мұқағали Мақатаевтікін білем, отан туралы. Мен оның түнін сүйем, күнін сүйем. Ағын дүзен асқар тау гүлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем. Мен оның құдіретті үнін сүйем. Бар жандығын сүйемін қыбырлаған, бәрі маған отан деп сыбырлаған. Жаным менің кеудемді жарып шықса, бос торғайы бұл оның шырылдаған.